айыппұл артады. Экологияға зиян келтіргендермен күресті күшейтетін заң қабылданды. Алайда кәсіпорындарға жеңілдік жасалмақ. 10 жылдың ішінде біз сол кәсіпорындарды босатамыз. Яғни бұл 2,5 триллион теңге. Бұл әрине өте әжептеуір сома. Президенттің қол қоюына жіберілген құжат туралы Жалға Зейнолла айтып береді. Тіркелмегендер тізімнен шығады. Шағын қаржы ұйымдары несие беретіндер мен ломбардтарға талап күшейтілді. Ал егер лицензия алмаса, онда шағын қаржы ұйымдары қызмет бағытын ауыстыруы тиіс. Тіркелуге қанша уақыт берілді? Сақтандыру сәнде. Елімізде өмірін сақтандыратындар саны күрт артты. Оған не себеп? Елімізде өмірді сақтандыру міндетті бола ма? Түскі форматтың сараптама бөлімінде жауап береміз. Сондай-ақ, әдеттегідей күн тақырыбына байланысты телеграм каналымызда арнайы сауалнама жүргізе бастадық. Оған қатысу үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Тиісінше сол жердегі сұраққа сіз өз нұсқаңызды таңдап жауап бере аласыз. Сондай-ақ, пікір қалдыруға болады. Ендеше белсенділік таныта отырыңыздар. Қазақ-Қытай шекарасындағы Қалжат, Дулат және Майқапшағай, Зимунай бекеттері қайта ашылды. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Алихан Смайыловтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық кеңестің кезекті отырысында осындай шешім қабылданды. Қазір бекеттен өткізілетін тауарлардың регламенті белгіленіп жатыр. Бұл әсіресе автокөлік пен жасыл дәліз арқылы жүргізілетін азық-түлікке қатысты. Әзірге тек нұр жол бақылау бекеті ғана жұмыс істеп тұр, онда да контактсіз жүк өткізу тәртібімен ғана. Қаржы министрлігінің баспасөз қызметіндегілердің хабарлауынша, биылғы жылдың 9 айында Қазақ-Қытай шекарасынан жүк тасымалдау көрсеткіші 2019 жылмен салыстырғанда 70%-ға азайған. Сенаторлар экологиялық кодексті бірден екі оқылымда қабылдап президенттің қол қоюына жіберді. Заңда қоршаған ортаны қорғаудың жаңа тетіктері мен табиғатқа келтірілген залал үшін жауапкершілік қарастырылған. Сондай-ақ медициналық қалдықтарды жоймаған үшін немесе қайта өңдеуге жібермеген үшін айыппұл көлемі 10 есе ұлғайтылмақ. Жиында бақылаған әріптесім Жалғас Зейнолла толығырақ тарқатып беруге дайын. Жалғас, қайырлы күн. Қоқысты арнайы орындарға ғана төгу мәселесі заңда қарастырылған ба? Рахмет, армысың әріптес, айтылған, ол үшін қоқыс шығаратын көліктерге GPS датчиктерін орнату міндеттелмек. Өкілеттілер заңсыз қоқыс тастау мәселесін осылай шешпек. Аталған проблеманың зардабы тым ауыр болуы мүмкін деген депутат Мұхтар Құлмұхаммед Ақтөбедегі атышулы жағдайларды еске алды. Айта кетейін, онда шошқа фермасы мен қоқысты заңсыз төккен кәсіпорындарға қатысты мәселе туған. Егер әрбір агро кәсіп иесі өзінің қалаған жеріне апарып қоқысты төге беретін болса, және ол ана мынау жерде емес, үлкен облыс орталығында болатын болса, оның аяқ жағы тек экологиялық құқық бұзушылыққа емес, эпидемияға да алып келуі мүмкін. Ал кәсіпорындарға бұрында айтылғандай қол жетімді ең озық технологиялар енгізу міндеттеледі. Ол үшін кәсіпорындар 4 санатқа бөлінеді. Бірінші санаттағыларға қоршаған ортаға әсерін бағалау міндетті болса, екінші санаттағыларға скринингтен өту міндеттеледі. Нәтижесінде шешім шығарылады. Ал үшінші санаттағыларға декларация қабылданады, төртінші санаттағыларға міндетті емес. Сондай-ақ кәсіпорындардың экологиялық төлемдері 100% қоршаған ортаны қалыпқа келтіруге аударылады. Кейбір облыстарда табиғат қорғау іс-шараларына арналған шығыстар 10%-дан аспайды. Осыған байланысты заң жобасында жергілікті атқарушы органдар түсетін экологиялық төлемдердің есебінен 100% көлемінде қаржыны табиғат қорғау іс-шараларына бөлуге міндетті екендігі көрсетілген. Ең озық технологиялар 2025 жылдан бастап енгізіледі. Оны орнату үшін кәсіпорындарға 10 жыл уақыт беріледі. Қай кәсіпорын иесі бұл қымбат технологияны енгізсе, эмиссиядан, яғни экологиялық төлемдерден босатылады. Бұл бизнеске әжептәуір жеңілдік, дейді министр. 240 миллиард жылына жұмсалады осы ірі кәсіпорындармен. Сонда 10 жылдың ішінде біз сол кәсіпорындарды босатамыз. Яғни бұл 2,5 триллион теңге. Бұл әрине өте әжептеуір сома қаражат. Сондықтан да бұл жинақталған қаражатты кәсіпорындар, яғни осы ең озық қолжетімді технологияларға
бағыттайтын болады. Сондай-ақ жиында заңсыз ағаш кесу фактісі де қозғалды. Депутаттар Алматыдағы Сулпак сауда үйі басшылығының негізсіз әрекетін жеткізіп, министрдің пікірін сұрады. Мағзұм Мырзағалиев болса, тұжырымдамаға үкімет енгізген өзгерістерді жақтайтынын және жауапкершіліктің күшейтілетінін қолдайтынын айтты. Әріптес, әзірге бізде бар осы, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Жалғас. Жаңалықтарымызды өзге де ақпараттармен жалғастырамыз. Алдағы екі айда шағын қаржы ұйымдары тіркеуден өтпесе қызметі жойылады. Жыл басынан бері қарыз беретін 1012 нысан лицензия алған. Оның ішінде 665 ломбард және 165 несие рәсімдейтін онлайн ұйым бар. Қаржы нарығын реттеу агенттігінің хабарлауынша, енді оларға несие ставкасын жоғарлатуға, оңды-солды айыппұл салуға және қарыз мөлшерінен артық ақша өндіруге рұқсат жоқ. Бұдан бөлек лицензия алған шағын қаржы ұйымдары мемлекеттік несие лендіру бағдарламасына қатыса алады. В этом году истек установлен до 1 июля. Негізгі тіркеу уақыты 1 шілде деп көрсетілген. Бірақ пандемия жағдайына байланысты агенттік уақытын шегерді. Яғни заңды түрде жұмыс істегісі келетіндерге тағы 2 ай уақыт берілді. Бұл жеткілікті деп ойлаймын. Ал егер лицензия алмаса, онда шағын қаржы ұйымдары қызмет бағытын ауыстыруы тиіс. Немесе біз мәжбүрлі түрде жұмысын тоқтатамыз. Тауар жеткізумен айналысатын павлодарлық бір компания Қызылорда облысының шенеуніктері тарапынан әкімшілік кедергіге тап болдық деп біздің арнаға шағымданды. Сыр өңірінің мемлекеттік коммуналдық кәсіпорны келісім шарт бойынша жеткізілген тауарды қабылдамай қойған. Салдарынан керекулі компания 20 миллион теңге шығынға ұшыраған. Ал мемлекеттік мекеме тауардың сапасына күмәнданады. Тараптардың тартысын тілшіміз Есенбек Санатұлы тыңдап келді. Қызылорда облысының табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасына қарасты коммуналдық кәсіпорны ағаш отырғызуға арналған агрегат сатып алуға сәуір айында конкурс жариялайды. Оны павлодарлық тасымалдаушы компания жеңіп алып, тараптар келісім шарт жасасқан. Мердігер компания мерзімінен кешіккені үшін қызылордалық мемлекеттік мекеме сотқа беріп, компанияны жауапсыз мердігер ретінде тануды сұрайды. Алайда сот мерзімінен кешіктіргені үшін мердігерге 1 600 000 теңге айыппұл салып, компанияны жөн-жосықсыз деп танудан бас тартқан. Соған қарамастан коммуналдық мекеме тауарды қабылдамай келісім шартты бұзған. 23 декабря вступает в законную силу решение суда. Біздің жөн-жосықсыз мердігер емес екенімізді растайтын сот шешімі 23 желтоқсанда күшіне енеді. Соған қарамастан тапсырыс беруші тарап келісім шартты бұзатындары туралы порталда ескертпе жіберді. Ал 20 миллион теңгеге сатып алып жеткізген тауарымыз қазір текке қалды. Біз енді не істерімізді білмей қалдық. Бізге жазбаша түрде түсініктеме берген қызылордалық мемлекеттік мекеме керекулік мердігер жеткізген құрылғының сапасына күмән келтіретіндерін мәлімдеді. Олар тауарды түпнұсқасы емес деген уәж айтады. Жүргізілген тексеру барысында бұл агрегат бойынша ұсынылған техникалық құжатында Ресей Федерациясының Новосібір қаласындағы Промснаб жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 2020 жылы шығарылғаны көрсетілгенімен, Ресейдің федералды салық қызметінің ресми сайтынан алынған заңды тұлғалардың бірыңғай мемлекеттік тізілімінің үзіндісінен Промснаб жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметі 2019 жылға 6 маусымда жойылғаны белгілі болды. Ал Павлодар облысының кірістер департаментіне жолданған сұраныс хатта Мегагрупп кезет жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Ресей-Қазақстан шекарасынан агрегат тауарын мүлдем өткізбегенін хабарлады. Шығынға баттық деген мердігер компания енді өздері сотқа шағым түсіріпті. Олар тауарларының сапасы мен шығарылымы туралы дәлел келтіре алмаса 20 миллион теңгенің желге ұшқаны. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес телеарнасы, Павлодардан. Бұл уақытта қазақстандықтар зейнетақы қорынан 34 миллиард теңге алып шетелге көшіп кеткен. Бұл биылғы 11 айдағы көрсеткіш, бірақ былтырғыдан сәл төмен. 2019 жылы шекара асқан отандастарымыз 35,1 миллиард теңге алған. Жалпы қор төлемдерінің көлемі 172,1 миллиард теңгеге жеткен. Олардың басым бөлігі, яғни 34% жасына байланысты аударылған ақша. Ол шамамен 58 миллиард теңгеге жуық қаржы. Ал 20%-ға жуығы өзге елге қоныс аударғандарға төленген қаражат. Бұдан бөлек мұрагерлерге жерлеуге және мүгедектік бойынша төлемдер де бар. Қазіргі уақытта бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы салымшыларға тиесілі қаражат 12,7 триллион теңгені құрайды.
Өзгеде маңызды ақпараттары елімізде 25 желтоқсаннан бастап шектеу шаралары күшейтіледі. Ведомствоаралық комиссияның шешімі бойынша келесі жылдың 5 қаңтарына дейін ойын-сауық, спорттық және жаңа жылдық ертеңгіліктер мен мерекелік корпоративтерді өткізуге тыйым салынады. Алайда білім және ғылым министрлігінің ұсынысы бойынша 3-90-да 9, 11, 12 сыныптар санитарлық эпидемиологиялық талаптарда сақтай отырып мектепке оқитын болады. Дегенмен пәндердің 70% ғана дәстүрлі форматта оқытылады. Ал өзге сыныптағы оқушыларға сабақтан тыс уақытта 5 адамнан аспайтын топтарда жеке консультация ұйымдастырылады. Колледждер мен жоғары оқу орындардың бірінші курс студенттері де 2-ші семестрден бастап аралас форматта оқи бастайды. Премьер-министр жиында антиковидті дәрілік заттардың бағасы орта есеппен 24%-ға төмендету бойынша да шаралар қабылдауды тапсырды. Қазақстанда Спутник V вакцинасы өндіріле бастады. Ресейлік Екпе Тоқаев пен Путин арасындағы уағдаластық аясында Қарағандыдағы фармацевтикалық кешенде шығарылуда. Өндіріске кеншілер қаласына іссапармен барған премьер-министр Асқар Маминнің өзі бастау берді. Кешен базасында кезең-кезеңмен вакцинаның 2 миллион дозасы өндірілетін болады. Қазақстанда өндірілген Спутник V мен жаппай вакцинация 2021 жылғы ақпан айында басталады. Бірінші кезекте екпе ерікті негізде медицина қызметкерлері, педагогтар, студенттер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері, медициналық әлеуметтік мекемелердің контингенті, сондай-ақ созылмалы аурулары бар қауіптілік топтарының өкілдеріне салынады. Ал 19-шы желтоқсаннан бері отандық вакцина клиникалық сынақтардың 3-ші әрі соңғы сатысынан өтіп жатқанын еске салайық. Бұл жайлы Мамин президентке берген есебінде де айтқан болатын. Бүгінде Қазковид-ин препараты 3000 ерікті азаматқа егілген. Келер жылдың наурызында Жамбыл облысына қарасты Қордай ауданында қазақстандық екпені шығаратын су жаңа биофармацевтикалық зауыт қолданысқа тапсырылады деп жоспарлануда. Оның өндірістік қуаты жылына 60 миллион дозаны құрамақ. Қызыл аймақтағы Атырау облысында карантиндік шаралар қайта күшейтілді. Өңірдегі кинотеатр, театрлар мен музейлер келушілер үшін есігін жапты. Фитнес орталықтар мен сұлулық салондары монша, сауналарында жұмыс кестесі өзгеріп, сенбі-жексенбіде жабық болады. Ал сағаттың 11-ге дейін саудада жасаған азық-түлік дүкендері енді 1 сағат бұрын, яғни кешкі 10-да жұмысын тоқтатуы керек. Сондай-ақ жаңа қаулыда мемлекеттік органдар мен квазимемлекеттік сектор ұйымдары қызметкерлерінің 60 ал кәсіпкерлік жұмысшылары кемінде 50% қашықтан қызметке атқаруға босатылуы тиіс. Ал теңіз кенішінде карантиндік шаралар эпид жағдай тұрақталғанға дейін сақтала бермек. Тек қана теңіз кен орны емес, сонымен қатар Атырау қаласы бойынша аудандарда, Құрманғазы аудандарында, басқа да Қызылқоға, Мақат аудандарында және аурушам тіркелуі бар. Бүгінгі күні қала жабылады деп ондай сіздерге айта алмаймын. Бүгінгі күні тек шектеу шараларымен ғана тоқталып отырмыз. Елімізде коронавирус пен пневмонияның таралуы бәсеңдемей тұр. Бір тәулікте жұқпалы індет 652 адамнан анықталды. Өкінішке қарай тағы бір адам өкпе қабынуынан көз жұмды. Осылайша 1 тамыздан бері пневмония жұқтырғандар саны 44 мыңнан асты, ал дерттің салдарынан бақилық болғандар қатары 475-ке жетті. Коронавирустың антирейтингіне келер болсақ, 2100-ден астам адам осы індеттің салдарынан бақилық болды. Аймақтар бойынша жұқпалы инфекцияға шалдыққандар санымен Шығыс Қазақстан мен Елорда көш басында. Жалпы науқастардың арасында 249 адамның халі нашар. Соның ішінде 47 адамның жағдай аса қатты ауыр деп бағалануда. Ал 43 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Коронавирус 2020 KZ сайты мен Telegram арнасы ашылғалы бюджетке 120 миллион теңге жұмсалған. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің мәліметінше, бұл қаражат инфекция мен күреске бағытталған іс-шараларды ақпараттық сүйемелдеуге, оның ішінде қауесеттер мен жалған деректерді теріске шығаруға бөлінген. Жалпы коронавирус сайтына күн сайын 80 мыңға жуық қолданушы кірсе, пандемия басталғалы бері 10 мыңнан астам графикалық өнім 51 бейнеролик жарияланған. Еланған.
Ендігі кезек әлем жаңалықтарында шартарапта қандай маңызды ақпараттар барын дәл қазір әріптесіп Қайырбектен білеміз. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Әлем елдері Британиямен байланысты тоқтатты. Себебі бұл елден коронавирустың жаңа штамы анықталған. Індет Англияның оңтүстік шығыс бөлігінде таралған. Ғалымдар оның жұғу жылдамдығы осыған дейін белгілі болған штамдарға қарағанда жоғары екенін айтады. Төтенше жағдайға байланысты баспасөз мәслихатын өткізген Британияның премьер-министрі Борис Джонсон алдын ала мәлімет бойынша коронавирустың жаңа түрі 70%-ға жұқпалы екенін хабарлады. Осыдан кейін еуропалық елдер Британиядан жолаушылар легін қабылдауды тоқтатты. Әуе рейстері жоқ, темір жол, жеңіл және жүк көлігі арқылы да байланысу мүмкін емес. Мәселен, Италия осында шектеудің жартай болатынын айтса, Франция 2 тәулікке барлық жолдарын жауып тастады. Біліккен корольдікте жүрген азаматтарымызды елге жеткізуді уақытша тоқтаттық. Шындығында біздің сол жақта жүрген отандастарымыз өте көп. Олардың барлығы да жаңа жыл соңындағы мерекелерді отбасымен өткізуді қалайтыны анық. Біз оларға ПТР тест өтіп, оның нәтижесін күту қажет емес деп айттық. Қазір елге келу қауіпті. Мұнайға деген жаһандық сұраныс көлемі пандемияға дейінгі деңгейге жеткен жоқ. Тәулігіне 6-7 миллион баррельге кем. Ресей премьер-министрінің орынбасары Александр Новак осындай мәлімдеме жасады. Ол қазір Сауд Арабиясында жүр. Ең ірі шикізат өндіруші елдердің өкілдері жаһандық нарықты реттеу жұмысын одан әрі жалғастырмақ. ОПЕК плюс ұйымының келісіміне сәйкес өндіріс қарқыны бұрынғы деңгейге бірден емес, біртіндеп келеді. Індет басталғанға дейін әлемдік сұраныс тәулігіне 100 миллион баррель болған еді. Сауд Арабиясының энергетика министрі әлем халқы жаппай екпе алса ғана жанар жағармай тұтынушыларының қатары күрт өсетінін айтты. Дегенмен қазірдің өзінде сұраныс жаман емес, әуе қатынасы қалпына келсе тұтыну көлемі тағы 4-5 миллион баррельге өспек. Біз ай сайын кездесеміз деп келістік. Өйткені қалыптасқан жағдай 2 жыл бұрынғыдан да күрделі. Нарық әлі қалпына келген жоқ. Сұраныс деңгейі өте төмен. Пандемияға дейінгі кезбен салыстырғанда 6-7 миллион баррельге кем. АҚШ долларының бағамы нығайып, қор индекстері құлдырап кетті. Британияда вирустың жаңа штамы пайда болғандықтан фунт құнсызданды. Оның үстіне Брекзитке қатысты сауда келісімінің бір жақты болған жоқ. Толығырақ Bloomberg сараптамасында. Бүгін АҚШ валютасы нығая бастады. Доллар индексі айтарлықтай жоғары көтерілді. Бұл жағдай қор нарығына жағымсыз әсер етті. Өздеріңіз көріп отырғандай, Америка, Еуропа, Азиядағы қор индекстерде түсіп кетті. Өкілдер палатасы экономиканы қолдау үшін 900 миллиард доллар бөлу туралы шешім қабылдағанмен, бұл жаңалықтың қор нарығына оң ықпалы болмады. Жалпы қазір Қытай мен Кореяда басқа елдердің ешқайсының жағдайы мәз емес. Австралиялық доллар да құнсызданды, себебі індет өршіп кеткендіктен Сидней шектеулерді күшейтті. Соңынан қазыналық облигациялар қымбаттап, тауар нарығы алтын мен шикі мұнай бағасы арзандады. Қазір Лондон биржасында Brent маркалы өнімнің ақпан айындағы фьючерсі $50.47 жетті. Америкалық шикізат баррелі $47 аса саудалану жатыр. Бүгін АҚШ Қытайдың 60 компаниясын қара тізімге енгізді. Бейжіңдегі билік болса экономикалық реформа жасап жатыр. Шығыстағы көрші әлемдегі жетекші ел болуды көздейді. Жапония келе жылға арналған мемлекеттік бюджет жобасын жасады. Ондағы шығын көлемі 1 триллион доллардан асады. Бұл рекордтық көрсеткіш. Былтырғыдан 38 миллиард долларға артық. Мұндай жағдай ел тарихында болған емес. Жапондар әлеуметтік жағдайды жақсартуға және денсаулық сақтау жүйесін жаңғыртуға баса мән беріп отыр. Себебі күншығыс елі қартайып барады. Бюджет қаржысының қомақты бөлігі қорғаныс саласына аударылады. Оған әуе техникасы құрастырылатын болады. Ал Қытай келесі жылы экономикалық өсімі жоғары жетекші ел болады. Шығыстағы көрші сапалы дамуға барынша мән беріп отыр. Індет кесірінен болған дағдарысқа қарамастан Қытай экономикасының өсімі жоғары. Қазір бұл ел өзгеріске ұшыраған сұранысқа сай әрекет етудің амалына көшкен. Алдағы уақытта жасыл экономиканы дамытуға баса назар аударылады. Естеріңізге салайын, бір ай бұрын Қытайдың бастамасымен оңтүстік шығыс Азия мемлекеттерінің қауымдастығы және оның сауда серіктестері әлемде теңдесі жоқ ең ірі еркін сауда аймағы құру туралы келісімге қол қойған. Мақсат аталған өңір экономикасын бірлесіп дамыту. Олардың тұтынушыларының жалпы саны 2 миллиардтан асады. Жалпы ішкі өнімнің көлемі 28 триллион доллар. Бұл әлемдік көрсеткіштің 3-тен 1-іне тең көрсеткіш. Сала мамандары 30 жылдан соң оның көлемі 3 есе артады деуде. Қытай ішкі және сыртқы нарықты қамтамасыз ете отырып, дамудың жаңа парадигмасын жүзеге асырмақ. Бұл өз кезегінде халықаралық сауданың дамуына және пандемиядан кейін жаһандық экономиканың өсім көрсетуіне оң ықпал етпек.
Әзірге айтарымыз осы, эфирде түскі формат жалғасады. Тізгінді Айжан өзіңізге айтарым. Рахмет. Ел жаңалықтармен жалғастырсам, Павлодар облысында жол апатынан бірден 5 адам көз жұмды. Марқұмдардың бірі кішкентай бүлдіршін. Қайғылы жағдай жетсенбі күні сағат түскі бірлер шамасында республикалық Павлодар Қызылорда автожолында болды. Ауа райының нашарлауынан жол бойындағы көріну деңгейі төмендеп кеткен. Салдарынан 3 жеңіл көлік соқтығысқан. Оқиға орнында жүргізуші мен 4 жолаушы көз жұмды. Апат болған жерде жедел тергеу тобы жұмыс істеп, қаза болғандардың мән-жайлары мен жеке тұлғалары анықталуда. Субару, Лада Гранта, және Тойота, Камри көліктерінің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Жол көлік оқиғасы салдарынан Лада Гранта автокөлігінен болған 5 адам оқиға орнында қаза тапты. Қазірше оқиғаның мән-жайы анықталды. Полиция ауа райына байланысты жол ережесін қатаң сақтауға және алыс сапарлардан бас тартуға сұрайды. Ал Көкшетау қаласында көп қабатты үйдің біріне газ баллоны жарылды. Абырой болғанда адам шығыны жоқ, сондай-ақ жарылыс соңы өртке ұласпаған. Құтқарушылар келгенге дейін тұрғындар апат болған үйден 6 бала мен 2 ересек адамды қауіпсіз жерге шығарып үлгерген. Жарылыс болған пәтер үйдің бірінші қабатында орналасқан, алдын ала ақпарат бойынша баспанада 2 отбасы тұрған. Бірақ көп қабатты тұрғын жай орталықтандырылған газбен жабдықтау жүйесіне қосылған. Үй иесінің неліктен пәтерге газ баллонды алып келгені анықталуда. Зардап шеккен балалар шұғыл түрде облыстық балалар ауруханасына жатқызылды. 2 ересек адам облыстық ауруханаға жеткізілді. Мамандар қазір апаттың салдары мен шығынын тексеруде. Осындай оқыс жағдайлар күнде тіркеледі. Сақтық үшін өмірді сақтандырған дұрыс шығар. Жалпы өмірді сақтандыруды міндеттеу керек пе? Түскі форматтың бүгінгі сараптама бөлімде осы сұраққа жауап береміз. Ол үшін сала мамандарын балансқа қосамыз. Тақырыпқа қатысты сіздерде пікір білдіріп, сауалнамаға қатыса аласыздар. Бүгінгі сауал: өміріңізді сақтандырдыңыз ба? Сұраққа жауап беру үшін мына телефондағы камераңызды қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Ол жерде күн тақырыбына сай сауалымыз берілген. Оған қатысып, өз нұсқаңызды таңдап, пікір қалдыруға болады. Ендеше белсенділік танытып отырыңыздар. Жалпы биыл экономикалық ахуалға қарамастан өмірін сақтандыратын қазақстандықтардың үлесі артқан. Сөзімізді дәлелді болу үшін Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығының ақпаратын келтірейін. 2020 жылдың 10 айында өмірді сақтандырумен айналысатын компаниялар активтерінің үлесі 36,4%-дан 39,3%-ке дейін ұлғайған. Осылайша қаңтар мен қазан аралығында дәл осы сегменттегі қаражат сомасы 30%-ға артып 573 миллиард теңгеге жетті. Бұл өткен жылғыдағыдан әлде қайда жоғары көрсеткіш. Өмірді сақтандыруға деген сұраныс әлбетте мына пандемия жағдайында артты. Бұл осы саладағы компаниялардың кірісіне оң әсер еткені сөзсіз. Мысалы, Қазақстанда 19 сақтандыру компаниясы тіркелген. Олардың 8-і өмірді сақтандырады. Атаулары мына экранда көрсетілген, өздеріңіз көрсеңіздер болады. Продюсерлеріміз оларға хабарласып, өмірді сақтандыру қанша тұратынын сұраған еді. Айтуларынша, белгіленген бір баға жоқ, адамның жеке жағдайына қарай бекітіледі. Бірқатар компаниялар 3 айға бастапқы баға 4490 теңге, ал өтемақы 840 мың теңге деп жарнама берген. Бұл тек коронавирустан сақтандыру. Біздің тұрақты көрермендеріміз білет, бұған дейін біз елімізде мүлікті сақтандыру ерікті емес, міндетті болатынын айтқанбыз. Оны біздің телеарнаға арнайы сұхбат берген төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильиннің өзі хабарлаған болатын. Ал өмірді сақтандыру ше, оны халыққа міндеттеу қажет пе, жоқ па, оны дәл қазір Skype арқылы байланысқа шығып отырған сала мамандарынан сұрап білеміз. Ендеше таныс болыңыздар. Байланыста Жанар Жұбаниязова, сақтандыру компаниясының басқарма төрағасы, сондай-ақ екінші қонағымыз Жақсылығы Заурбеков, қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің маманы. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер. Бірінші сұрақ, өмірлеріңізді сақтандырдыңыздар ма? Әрине. Сақтандырамыз. Сіз де сақтандырдыңыз? Жақсылық. Сақтандырдым. Енді қазіргі кезде өмірін сақтандыратын қазақстандықтардың үлесі артқаны рас па? Мысалы, былтырға дейін сұраныс қандай болды? Биыл қалай?
биылғы күнде мүмкін коронавирус пандемиясының ықпалынан ба, со пандемияның аясында біз адамның өмірін сақтандыру ықпалы өсіп келе жатқанын байқаймыз. Өмірді сақтандыру полисін сатып алудың қазір дұрыс уақыты деп білеміз. Ол тек қана осы пандемияға ғана байланысты емес. Сақтықта қорлық жоқ дейді ғой қазақта. Сондықтан қаржылық сақтық шаралары ешқашан да артық болмайды деп ойлаймыз. Бірақ бірінші себеп ол қайткенмен де мына пандемияға байланысты, солай ма? Біздің ойымызша солай. Жақсылық мырза, елімізде сақтандыру компанияларының саны 19 екенін айтып өттік. Оның 8-і өмірді сақтандырумен айналысады екен. Жалпы осы компаниялардың жұмысы қалай бақыланады? Бұл компаниялардың жұмысы әрине біздің бақылау арқылы қашықтықтан және сол орынға барып тексеру арқылы бақыланады. Әрине біз олардың айлық және кварталдық есептіктерін қабылдаймыз. Уәкілетті орган болғандықтан сол есептіктер арқылы және де басқа қаржылық есептіктер арқылы біз ол компаниялардың ұйымдардың жаңағы іс-әрекеттерін әрбір қадамдарын бақылап отырамыз. Бұл біздің күнделікті жұмыс. Сондықтан бұл бақылау өмірді сақтандыру компаниясының жаңағы әрекеттерін бақылау жағынан айтатын болсақ, онда арнайы бізде орнатылған пруденциалдық нормативтер бар. Сол пруденциалдық нормативтер арқылы біз олардың жаңағы ұзақ мерзімді қай жаққа қандай активтерге инвестиция жасап жатыр, қандай олардың басында жаңағы сақтанушылардың алдында міндеттері бар, олардың бәрі бір-бірімен салыстыра келе сондай бақылау жұмыстарын жүргіземіз. Енді сақтандырушылар алдындағы міндеттемелер туралы сәлден соң сөз қозғасақ, ал қазір халықтың пікірін білсек, өміріңізді сақтандырдыңыз ба деген сұрақ қойған едік, жауаптарын бірге тыңдайық. Сақтандырайын десең, сенім жоқ. Ал егер де бұлай ақшаңызды салайын десең, тағы да келмейді оған. Семья, балашаға, кредит, анауына деген нелер көп. Яғни ойыңыз екі ойлы. Екі ойлы, иә. Негізі өмір сақтандыруға тоже қарсы емес, өйткені мысалы өмірде неше түрлі жағдайлар болады, соған себеп мысалға өміріңді сақтандырып қойсаң, онда мүмкін операция бірдеме жасап қалуы мүмкін, сонда сақтандыру компаниясы сен үшін төлеп береді. Негізі қарсы емес. Сақтандырушы едік. Дұрыс деп ойлайсыз? Дұрыс. Сақтандырар едім, әрине. Дұрыс деп ойлайсыз? Иә, дұрыс деп ойлаймын, иә. Өз өзіңді сақтандыру деген жақсы, енді медицинское страхование болса онда бір жөн, енді больницаға барамыз деген сияқты. А бірақ енді жеке өзіңді сақтандыруға мен қарсымын. Өміріңізді сақтандыруды мен өзім жеке ойлаймын. Негізі бұл біздің қазақ халқымыздың менталитетіне біріншіден сәйкес келмейтін сияқты көремін, өз басым ойым. Көзқарасым жақсы, дұрыс негізі. Иә, білмеймін, ештеңе білмеймін ол жайында. Енді қазіргі заманда адамдар деген түсіндірілмейтін шығар, сол үшін шығар. Енді көпшілігі құптағанмен қалай болғанда да өзге мемлекеттермен салыстырғанда біздің елімізде әсіресе өмірді сақтандыру жағы бәрібір де төмен деңгейде. Бағана енді бәрі сақтандыру компаниясының өмірді сақтандыру құны 3 айға 4,5 мың теңге екен, ал төлемі 900 мың теңгеге жуық екенін айттым. Жалпы өмірді сақтандыру қанша тұрады? Бұл тек қалталыларға арналған қызмет пе, жоқ бәріне қол жетімді ме, Жанар ханым? Қазіргі таңда өмірді сақтандыру үлесі өсіп келе жатыр. Біздің ойымызша ең бірінші ол біздің мемлекеттің салауатты сақтандыру адамның білімін адамдардың өсіру политикасы болып табылады. Мысалы, коронавирус тұрғысында біз онлайн COVID-19 өмір сақтандыру бағдарламасын жасадық. Осы 2-3 айдың ішінде 1200-ден астам адам өмірін сақтандырды. 5000 теңге төлесе, егер адам осы коронавирустың ықпалынан ауруханаға түсіп жатса, немесе қаза болып жатса, 1,800,000 теңгеге дейін оның жан ұясына сондай қаржылық төлем жасалады сақтандыру компанияларының атынан. Тек қана коронавирустың ықпалынан ғана емес, бұл қазіргі сақтандыру төлемдері инвестициялық
инвестициялық тұрғыдан да қаржы салу депозиттерге қарама-қарсы зат ретінде болып табылады. Ол біріншіден кепілдендірілген рентабелдік. Егер адам айма-ай, мысалы, 5000 теңгеден немесе 10000 теңгеден айлығынан бөліп салып отырса, оның өмірі 1,5 миллион теңгеге дейін сақтандырылған болып табылады. Ол жан ұясына немесе ол кісінің айтқан сенімді адамдарына беріледі. Өзі жинап жатқан ақша құр жатпай, оған 5%-ға дейін жылдық төлемақы төленіп отырылады. Сонда ол депозитке бір депозит секілді жинау болып табылады. Екіншіден, валюта бағамының ауытқуына қорғау үшін адамдар өзінің қаржыларын тек қана өмірімді ғана қорғаймын ретінде ғана емес, өзінің инвестициялық құрал ретінде де қарауы мүмкін. Қазіргі таңда көптеген сақтандыру компаниялары сонда инвестициялық құрал инструменттерін шығарып жатыр. Әрине, өмірді сақтандыру ең бірінші мақсат, екінші мақсат ол инвестициялық құрал және табыс көзі ретінде қарап жатыр. Яғни ешқандай оқыс жағдай болмаса, сол салған ақшаны қайтарып алуға болады. Тек қана ол ақшаның негізгі сомасын ғана емес, жиналған пайыздарымен бірге алуға болады. Құдай сақтасын, еш нәрсе болмасын, болады деп сол ақшаны өзі уақыты келген кезде алады, үстінен қосылған пайызымен бірге. Бұл тағы да инвестициялық құрал ретінде қарастырады. Енді бұл сақтандыру компаниялары үшін, мысалы айтқанда, қаржылық жағынан ия айналым болады. Тағы да қандай басқа пайдасы бар? Ең бірінші пайдаларының бірі ол жаңағы өмірді сақтандыру айтты, қаржылық пайда, жаңағы сіз мен айтып кеттім валюта бағамының ауытқуынан қорғау. Егер ол бүгін мысалы көбісі ақш долларына қарап отырады, егер ақш долларына мынандай теңгемен салып жатса, бүгінгі күнде 10 жылдан кейін, 5 жылдан кейін өзі негізгі сомасын алам деген кезде, сол күнде ұлттық банктің белгіленген бағамы бойынша теңгемен өз ақшасын қолына ала алады. Әрине, бұл салымшылар үшін оң түсі. Ал мына сақтандыру компанияларына қандай пайда деген сұрап отырмын. Қаржы айналымынан бөлек. Иә, сақтандыру компаниялары әрине көбінесе осы соманы ұзақ уақыттық сома болғандықтан инвестициялық құралдар арқылы өзінің пайдасын тауып отырады. Оның бірақ 4%-ден 5%-ға дейін салған адамның қалтасына түседі. Енді осы орайда айта кетейінші, 10 айда сақтандыру компанияларының активтері 21%-ға көбейген. Бұл қаңтар-ақпан айларында шамамен 1,5 миллиард теңгеге дейін өсті дегенді білдірді. Яғни 2020 жылдың 10 айында көрсеткіш 21%-ке артқан. Корона дағдарысы басқа салаларды құлдыратып жатқанда сақтандыру компанияларына оң ықпал еткені көріп отырмыз. Бұл заңның оң әсері ме, әлде адамдардың көзқарасының расымен өзгергені ме? Бұл заңның да оң әсері, себебі қазір біздің мемлекетіміздің тұрғысынан көп деген сонда екпінділік жасалып жатыр. Мысалы, зейнетақы аннуитетіне қатысты, биыл осы зейнетақы аннуитеті арқылы көп деген қаржылар жиналдырды. Зейнетақы аннуитетіне қатысты 2021 жылдан бастап, негізінен тек қана заңнамалық өзгерістер арқылы бұл құрал дамиды деп ойлаймыз. Өзіңіз біліп жатырсыздар, қаңтар айынан бастап өзінің тұрғын үй жағдайын жақсартам деген азаматтар зейнетақы қорынан бір белгіленген сомадан артық ақшаны шеше алады. Ал сақтандыру компаниялары қалған соманы, егер зейнетақы сомасы жеткілікті болып жатса және 45-40 жастан асқан азамат болып жатса, мысалы қиын жұмыстарда жұмыс істейтін, бұл соманы азамат өзі ойланады. Мен зейнетақы қорында қалдырамын ба, немесе сақтандыру компаниясына алып келем ба? Осы екі тәсілден көбінесе зейнетақы қорындан қалдырғанша сақтандыру компаниясында инвестициялық құрал ретінде пайдам көбірек болады ау деген оймен азаматтар біздің компанияларға салып жатыр. Негізі
біздің мемлекеттік тұрғыдан да көптеген екпіндер жасалып жатыр, бірақ адамдардың да өзінің финансалық қаржы ретінде білімдерден жоғарылып жатыр. Қаржылық сауаттылықтың артуына байланысты адамдар өмірлерін сақтандыруды көбейткен. Кейбір санаттағы адамдар өмірді сақтандыру полисін сатып алады. Мысалы, жалғыз басты азамат өзінің тек қана өз отбасының жалғыз асыраушысы болса, әрине ол өзінің өмірін сақталғысы келеді. Жас ата-аналар өзінің балашаға өскенше, балам 18 кемелетке толғанша мен бұның өмірін сақтандырайын, өзім өмірін сақтандырайын деген саналы азаматтардың саны осы күнде көбейіп келе жатыр. Жақсылық мырза, қазір енді мына салымшылардың алдындағы міндеттемелерді орындау бойынша компаниялардың атқарып жатқан жұмыстары дұрыс па? Тексеріс қаншалықты жиі жүргізіледі? Тексеріс біздің тараптан толықтай айта аламын, өте сапалы жүргізіледі. Өйткені жаңа атап өткендей, арнайы біздің өзіміздің пруденциалдық құралдарымыз бар, солар арқылы және есептіліктер бар. Солар арқылы біз өмірді сақтандыру компанияларының осал тұстарын бақылап, алдын ала көріп, сол арқылы алдын ала шаралар қабылдаймыз компанияларға. Жаңағы біздің ең басты құралдарымыздың бірі осы алдын ала іс-әрекет жасау. Өйткені егер енді әртүрлі жағдайлар себептермен компания активтерін жоғалтып, не болмаса банкрот болып жатса, ол салымшылардың алдында, ол сақтандырушылардың алдында біз уәкілетті орган өз тарапымыздан жауап беруімізге тура келеді. Сондықтан осы құрал уәкілетті органның осы құралы жақсы жұмыс істейді осы таңда. Яғни бақылау қатаң жүргізіледі. Ал алаяқ компанияларды анықтау қаншалықты мүмкін? Сұрағыңызды қайтала берсеңіз. Сақтандыру компаниясында алаяқтарда болуы мүмкін ғой? Олардан қалай қорғану керек? Әрине. Қазір біз бір заң жобасын қабылдап жатырмыз. Атап айтқанда, заң жобасы қабылдау үстінде, келісім тараптар, әр тараптармен келісу үстінде, сол заң жобасы аясында біз әр түрлі алаяқтарға қарсы әр түрлі шаралар қолданудамыз. Оның бірі алаяқтардың жаңағы алаяқтық белгілерін орнатып жатырмыз заң жобасында. Өзіміздің жаңағы бақылау, жаңағы есептікті қабылдау, жаңағы тәжірибеде көріп жүрген біздің өзіміздің жаңағы көріп жүрген күнделікті алаяқтық іс-әрекеттерді ескере отырып, заң жобасына сол алаяқтық белгілерін енгізіп, бірақ нағыз ол алаяқтық іс па, ең соңында алаяқтық іс емес па, оны сот өз тарапынан қабылдайтын болады. Мұндай фактілер болды ма негізі елімізде? Фактілер әрине болады. Мысалға айтсақ болады, жаңағы делдалдардың, сақтанушы мен сақтандырушының ортасында жүретін делдалдардың алатын ақылары шектен тыс болып кетеді. Шектен тыс болып, ол бір сырттан қарағанда бір махинация болып көрінеді. Сол фактілерді алдын ала жою үшін біз заң жобасында әртүрлі іс-әрекетте, әртүрлі нормалар қабылдау үстінде. Қатаңдату шараларын, яғни, қарастырып жатырсыздар. Жалпы енді, сақтандыру деген кезде бұл тек қана Қазақстан емес, енді өңірлердегі жағдайды анықтауға тырыстық. Соның ішінде Қарағанды сақтандыру компанияларының жағдайы қалай екен, олар жалпы бұл қызметте кіріске кенеліп жатыр ма, жоқ па? Тілшіміз анықтауға тырысты, сюжетін бірге көрейік. Сергей Владимирович спорттық атлетикада 30 жылдан бері тәлім тәрбие беріп келеді. Оның оқушылары әлемдік додада топ жарған. Бас жаттықтырушының сөзінше, сақтандыру қағазынсыз спортшы сайысқа жіберілмейді екен. Бұл үрдіс кейінгі кездері міндетке айналып кетіпті. 2000-ден началось. Сақтандыруға міндеттеу 2000-ші жылдары басталды. Әлем жарыстары бұл құжатсыз жарыстарға жібермейтін түсінікті. Бірақ ел бойынша өтетін жарыстарға да қазіргі таңда қатаң міндеттелді. Бұл құжаттарды ата-аналар реттейді бізде.
Облыс бойынша сақтандырушылардың қатары көбейіпті. Спортшылардан бөлек жазатайым жағдайлардан ауырған кезде зейнеткерлік сақтандыру, сондай-ақ мүлікті сақтандыру да артқан. Бұрын сақтандыру компаниясы жарнама жасап, тұтынушыларды сақтандыруға шақырса, қазіргі таңда өз еріктерімен келетіндердің қатары жиілеген. Клиентов нашей компании очень много. Өз еріктерімен сақтандыруға келетіндердің дені спортшылар, дегенмен мүліктерін сақтандыратындар да бар. Қазір шетелдегідей сақтанудың қадырын халық түсінген секілді, жарнама жасаудың қажеті жоқ. Қарағанды облысы бойынша сақтанушылардың саны 17%-ға өскен, оның жартысы спортшылар. Аталған жай тек осы жылы ғана байқалған, тек оның еліміздегі күрделі жағдаймен байланысты ма белгісіз. Айман Сағатай, Дмитрий Обырак, Атамекен бизнес арнасы, Қарағанды. Әрине, өңірдегі сақтандыру компаниялардың кірісінің артып жатқанда қуантады. Бұл біртіндеп келе еліміздегі жалпы сақтандыру компанияларының кірісінің артуына өз үлесін септігенін тигізетіні сөзсіз. Құрметті спикерлер, байланысқа шыққандарыңызға көп рахмет. Біз айтпақтай телеграм каналымызда арнайы сауалнама жүргізіп жатырмыз. Оған ден қойсаңыздар, өміріңізді сақтандырдыңыз ба деген сұраққа 48% жоқ, қажет емес деп ойлаймын деп жауап берген, және 27% я сақтандырған дұрыс деген пікір білдіріпті, сондай-ақ 25% жоспарымда бар деген. Бір-екі пікірде қалдырылған, негізгі сақтандырған дұрыс, бірақ біздің жүйемен ол ақша да жоқ болып кетпеуіне күмәнім бар депті біздің тұрақты қолданушымыз. Сондай-ақ сақтандыру дұрыс қой, бірақ бұл қызмет айлығы азық-түліктен аспайтын қазақстандықтар үшін емес деген екен. Расында да мұндай факторлардың бары шындық, сондықтан енді алдағы уақытта осы сақтандыру компанияларының жұмысында осындай мәселелер, факторлар ескеріледі деген ойдамыз. Осы орайда тағы бір айта кететін ақпарат, шетелдік алпауыт компаниялары бірігіп Қазақстандық қауіпсіздік сертификатын бұғаттауға кірісті. Естеріңізде болса, өткен жылы үкімет интернет трафикті тексеру үшін азаматтарға арнайы қауіпсіздік сертификатын орнатуға жететінін айтқан. Оны елордалықтар орнатуы тиіс болған. Алайда Apple, Google, Microsoft және Mozilla секілді ірі браузерлер бас қосып, бұл сертификаттан бас тартуда. Бұған дейін жауапты ведомство өкілдері арнайы қауіпсіздік қызметтері үшін бұл жоба өте қажет екенін тілге тиек еткен. Бірақ интернет қауымдастығының президенті Шавкат Сабиров сертификат қазақстандықтар үшін ешқандай да қауіпсіз емес екенін баса айтты. Жоғарыда айтылған ірі компания өкілдері де бұл сертификатты талапқа сай емес екенін ескеріп, оны орнатқанын өзінде сертификат арнайы браузерлерде жұмыс істемейтінін айтқан. Кибер қауіпсіздік сегментінің сарапшылары қазіргі таңда сертификатты қайта қарау керек мәселесін алға тартуда. Аталған сертификатқа шетелдік компаниялар күмәнмен қарайтыны рас. Жалпы тымады елдер арасында мұндай сертификаттар тіпті жоқ десек те болатын шығар. Енді үкімет бұл мәселені қайта қарауы мүмкін. Бұл ешқандай да саяси келеңсіздік емес. Бірінші кезекте ірі компаниялар ақпараттың таралып кетпеуін бақылайды. Сондықтан оларға неғұрлым қауіпсіз сертификат керек. Ендігі кезек IT жаңалықтарында технологияда қандай тың ақпараттары бар екен, оны дәл қазір Ернар Тайжаннан білеміз. Ернар, қайырлы күн. Қайырлы күн, Айжан. Қандай ақпараттармен бөлісесің? iPhone 13-тің басты жаңашылдығы белгілі болды. Онымен бірге 2020 жылы ең көп табыс тапқан мобильді қосымшалар жайында бүгінгі IT News бағдарламасында айтып беретін боламын алдағы 5 минутта. Ендеше мұқият тыңдайық. Рахмет. Жапониялық Panasonic компаниясы өзінің алдағы жоспарымен бөлісіп, роботтандыру нарығын зерттеуге арналған стратегиялық жоспарымен бөлісті. Компания өкілдерінің айтуынша, 2021 жылы Еуропа нарығына Panasonic-ке тиесілі Etown Inc. компаниясы құрастырған Model Y Exo қаңқалары сатылымға шықпақ. Құны 7000 евро болады деген ақпарат бар. Аталған құрылғы құрылыс, логистика, ауыл шаруашылығы саласындағы мамандардың жұмысын жеңілдетуге ықпал жасамақ. 2015 жылы шыққан Model A Exo қаңқасына қарағанда 40%-ға жеңіл Model Y-дың салмағы 4,5 кг. Ол ауыр заттарды көтеру кезінде адамның белі мен арқасына түсетін салмақты азайтады. Model Y-да бойы 150-190 см болатын адамдар пайдаланады. Арнайы орнатылған аккумуляторы 4 сағат бойы жұмыс істеуге жетеді. Panasonic компаниясы өздерінің Exo қаңқаларын 2021 жылға шегерілген Токио Олимпиадасында қызмет көрсететін мамандарда пайдаланады деп отыр. Мәселен, спортшылардың ауыр жеке заттарын таситын адамдар қолдануы мүмкін.
Оңтүстік Кореялық The Elec басылымының мәліметінше жаңа iPhone 13-тің ең басты артықшылығы суретті жаңарту жиілігі 120 Гц-ке тең дисплейі болмақ. Аталған дисплей LTPO технологиясы бойынша төмен температуралы поликристалды оксидтен жасалады. LTPO дисплей қазірдің өзінде Apple Watch-қа орнатылған, соның арқасында Apple сағаттарының дисплейі әрдайым түрлі түсті картина көрсетіп тұратынына қарамастан зарядты ұзақ ұстайды. The Elec басылымы Apple өзінің OLED дисплейі дайындап беретін серіктесі Samsung-қа 160-180 миллион панель тапсырыс бергенін айтады. Алайда LTPO дисплей iPhone-ның барлық нұсқаларына орнатылмайды. Негізінен бағасы қымбат iPhone 13 Pro және 13 Pro Max-тарға орнатылуы мүмкін. Дегенмен суретті жаңарту жиілігі 120 Гц болатын дисплей айтарлықтай жаңашылдық деуге келмейді. Ондай дисплейлер 2020 жылы шыққан Samsung Galaxy S20 және Galaxy Note 20 смартфондарында бар. Sensor Tower аналитикалық фирмасы бұл өз құрастырушыларына 1 миллиард доллардан артық табыс әкелген 5 ойынды атады. Миллиардер қосымшаларының қатарында PUBG Mobile, Honor of Kings, Pokemon Go, CoinMaster және Roblox бар. Бұл ондай жобалардың саны бар болған 3-ші. Cult of Mag басылымының жазуынша бұл ойындардың ең танымалы PUBG Mobile және Honor of Kings болған. Аталған қос ойынның біріншісі 2,6 миллиард доллар, екіншісі 2,5 миллиард доллар табыс тапқан. PUBG Mobile-дің биылғы пайдасы былтырғымен салыстырғанда 64,13% ал Honor of Kings-тікі 43% артқан. Үштікті Pokemon Go жобасы түйіндеп тұр. Биылғы пандемия жағдайында аталған ойынды ойнағандар қатары қайта артып табысы 1,2 миллиардқа жеткен. Былтыр ойыншылар Pokemon Go-ға 894 миллион доллар қаржы жұмсаған. Сонымен әзірге айтарымыз осы. Айжан, сөз кезегін өзіңізге қайтардым. Шынды айтсам, осы мобильді ойындарды мүлде түсінбейді екен, өзің ойнайсың ба? Өзім я ойнайым. Сондықтан да мен сияқты ойыншылардың арқасында жаңа аталған мобильді қосымшалар қомақты қаржы жинап тұр. Меніңше мобильді ойын ойнағаннан гөрі спортпен шұғылданған әлдеқайда дұрысырақ сияқты. Құрметті көрермендер, бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Назарларыңызға көп рахмет. Күннің басты жаңалықтарын сағат 20 және 21.00-де көре аласыздар. Сағат 14.00-де тікелей эфирге дневной формат шығады. Әріптесім Мария Ұлықпанова және тілшілер назарларыңызға ең соңғы ақпараттарды ұсынуға әзір. Сондай-ақ бізді әлеуметтік желілерден көріп оқи жүріңіздер. Күнделікті тақырыпқа сай ұсынылатын сауалнамаға қатысуды да ұмытпаңыздар. Ол үшін ұялы телефоныңыздың камерасын қосып, төменде тұрған QR-кодты сканерлеңіз. Ол бірден сізді біздің әлеуметтік желімізге жолдайды. Ол жерде күн тақырыбына сай күнделікті сауалнамамыз болады. Оған қатысып, өз нұсқаңызды таңдаңыз және пікір қалдыруға болады. Ендеше белсенділік таныта жүріңіздер. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықта жағымды жаңалықтармен жүздесейік.